Сайлау ма, халықпен ойнау ма? 2021 жылдың 10 қаңтары күні парламент мәжілісі мен мәслихат депутаттарын сайлау өтеді. Шындығында сайлауды елеп, оны талқылаудан шаршадық. Себебі қызыл еңірдек боп талқылап, жарқырап барып дауыс бергенмен пайдасын көрмедік. Жоғардағы жұмсақ орынға кім бару керектігін сіз бен біздің дауысымыз емес. Тамыры мен танысы, арысы, әкімшіліктердің ресурстары мен берісі мұғалімдердің шабысы шешеді. Қосаныптан қаймықтық, жүрегімізден шайлықтық, айналып келгенде бәрі де биліктің жобасы деген жайдықтық. Елдің асын ішіп аяғына тышатын, елден ішіп жегенін шетелге барып құсатын, елге ұтымды заң шығарудың орнына үкіметке тізерлеп алғыс айт деп лаң шығаратын, жиналыста ұйықтаймыз деп қуанатын, екі ауыз сөздің басын қоса алмай қазақша сөйлесе қуаратын. Кінәлі тұлғаны сот анықтайды. Ол менікі кінәлім емес. Халыққа мойны бұрылмайтын, қазынадан ақша шығындайтын, аш-жалаңаш еліне бермей ақшасын шетелге тығымдайтын, оппозициямыз деп нұр атасы кетсе көз жасын сығымдайтын депутаттарды сайлауға қазынадан 15 миллиардтан астам қаржы бөлініпті. Депутаттар партия атынан сайлауға түсетін болса, мұнша ақша бөліп кімді алдамақ? Кімнің депутат болары, қай партияның басымды қалары айтпасақ та түсінікті. Айналдырған 6 партиясы бар біздің елге партиялық жүйемен жұмыс жасау сай тәжірибе ме? 7-ші рет өтетін депутаттар додасына ресми тіркелген 6 партия қатысыпты. Олар Нұр Отан, Ақ Жол, Ауыл, Бірлік, Қазақстанның коммунистік халық партиясы, Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы. Осы уақытқа дейін бұл партияларда Назарбаевтың артынан ерген Нұр Отан, Нұр атасы кеткенде қызын ұзатқан адамдай еңіреп жылап қалған Ақ Жол, кеңсесі Нұр Отанның ғимаратына тіркелген Бірлік, кеңестің көзіндей болған Компартия, ауыл туралы қалада семинар өткізуден шаршамайтын Ауыл, өздерін тіркелген жалғыз оппозициямыз деп санайтын социал-демократиялық партия деп қана біліппіз. Президент Қасым Жомарт Тоқаев парламенттен оппозиция институтын құруды ұсынды. Патшамыздың ниетіне рахмет. Халыққа жақындайын деген ой шығар. Ал 6 партияның ішінен оппозиция қайсысы? Сіздің де ойыңызға еш қайсысы түспеді ме? Баяғы жартас, сол жартас. Айғайлап жүрген оппозиционер ағаларымыздың басы бірікпеді ме? Жоқ, партиясын тырнақ астынан кір іздеген билік тіркемеді ме? Құдай білсін. Бұл менің азаматтық пікірім. Ал ақындық пікірімді жырмен жеткізсем. Нұр Отаннан басқа партия жоқ, қалғандар оның елшісі. Нұр десе заңда қауқарсыз, осы ғой елдің кем тұсы. Қасымнан қалған қасқа жол, еңселі еді ел күші. Есімнен қалған ескі жол, терезе мен тең тұсы. Нұр Сұлтаннан қалған ұрлы жол, Қазақстан оның еншісі. Қазағым жатыр қиналып, кім болар елдің емшісі? Қазағым жуас қойдайды, қу таяқ алған айдайды. Әр жылы сеніп сайлауға даусын беріп сайлайды. Сайланған соң депутат еліне құшақ жаймайды. Елі емес өзіне баюдың қамын ойлайды. Жалақы азат қымбат, қара қазағым баймайды. Зейнет жасын ұзартып өлген шеңбек қайдайды. Өздері де өлгенше алтын тақтан таймайды. Әділетсіз соттарға қарасаң қаның қайнайды. Тірегі барлар жарлыны турадай түтіп шайнайды. Құр уәде беріп шенділер жемқорлықты жоймайды. Жемқорлықты жоям деп пұл көрсе көзі жайнайды. Құмнан жаралған пендедей су ақшаға тоймайды. Жер астына кіргенше жемқорлығын қоймайды. Бүйте берсе халықты ашу ыза жайнайды. Демократия болады деп әр жылы елмен ойнайды. Митингке шыққан халықты ат шаптырым жерден танып ап аяқ қолын байлайды.
Qara su ішкен қазағым қашан аузын майлайды. Қонайықтарым қандайды, ел үшін туған жандайды. Ахметің өлді, маса боп ұйқың неге қанбайды. Әли хандай ұл тумай, бақытқа елім бармайды. Басың бір жерге бірікпей, қазағым бағың жанбайды.